2017 жыл ел үшін мақтанарлық тарихи оқиғалармен бастау алды. Қазақстан ТМД елдерінің ішінде ең алғашқы болып қысқы универсиада ойындарын өткізді. Сондай-ақ Қазақстан қысқы универсиаданы қабылдаған 16-шы мемлекет ретінде тіркелді. Әлемдік спорт қауымдастығы жаңа ойындарды тапқан болатын. Бұл, яғни, сіздер білесіздер, көп спортсмендердің көбі, яғни, университет түлектері болып табылады, және де университетте оқып жатады. Соған орай осы студенттердің арасында жеке кәсіби спортшыларға қоспай, студенттік үлкен жарыс ұйымдастыру, яғни студенттік олимпиада ұйымдастыру қабылданған болатын халықаралық олимпиада комитетімен. Осының арасында жаңағы универсиада деп атау тарап кетті, және де бұны бүкіл әлемдік спорт қауымдастығы жылы лебізбен қабылдады, және де осының әсерінде Қазақстанда бұл универсиада бастамасын қолдап, және де біздің жылда оның алдында Татарстанда өткен болатын универсиада, соған қатысқан болатын, және де осыға қатыса келе бізді өзіміз ұсыныс тастадық Қазақстан Республикасында да осы универсиаданы өткізу тек жаңа оған оның алдында бізде үлкен спорттық шаралар өткізу тәжірибеміз мол болды. Жинақтағанның әсерінен Алматы қаласында универсиада өткізген болатынбыз. Жаңағы бұл болған әсіресе жоғарғы оқу орындары жақсы шырай танытты, өйткені олардың түлектері, оқушылар, студенттер қатысқан болатын. Және де мысалға осы Көкшетау қаласының жоғары оқу орындарында әлі күнге дейін есімде осы универсиаданы тікелей эфирде хабар агенттігінен көрсеткен болатын. Тікелей эфирді біз әр репортаждарда өткізбей өзіміздің студенттермен жалпы Қазақстанды қолдасақ та әрине өзіміздің студенттерге жылы лебіз танытқан болатынбыз. Содан кейін универсиада өткізілген кезде от эстафетасы да ұйымдастырылған болатын. Қазақстанда жаңағы азиада олимпиада ойындарында өтетін жалау эстафетасына сай және студенттік эстафетада өткен болатын. Бұның барлығы негізі Қазақстан Республикасында спортты дамытуға үлкен әсер тигізді. Қазіргі таңда жаңағы сол универсиадаға қатысқан біздің спортшылар олимпиадада да қатысып жүр. жылы Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздерін қабылданғанына 25 жыл. Және 2017 жылы 12 сәуірде мемлекет басшысы елбасымыздың болашаққа бағдар қоғамдық сананы жаңғырту атты бағдарламалық мақаласы жариялап, онда қоғамдық сананы жаңғыртудың нақты бағыттарын айқындап берген еді. 2017 жылы Экспо халықаралық мамандандырылған көрмесі өтті біздің Астанамызда. Бұл Экспо ірі халықаралық көрме, онда жаңашыл ғылыми техникалық жетістіктер, даму перспективалар, сонымен қатар бүкіл әлем елдерінің тарихы, дәстүрлері насихатталады, көрсетіледі. Дүниежүзі көрмелерді өткізу нәтижесі халықаралық, экономикалық, саяси, мәдени және ғылыми байланыстарды кеңейту болып табылады. Бұл дүниежүзілік көрмелер 5 жылда бір өтеді, және де Экспо 2017 көрмесі Қазақстанның елордасы Нұрсұлтан қаласында 2017 жылдың 10-шы маусымынан 10-шы қыркүйегіне дейін сол аралықта өтті. Және де бізде бұл Экспоға 115 мемлекет қатысты, және 22 халықаралық ұйым қатысты. Көрмеге 3 миллион адам қатысып көрмені тамашалаған. Ірі халықаралық көрмеде жаңашыл ғылыми техникалық жетістігі мен даму келешегі, бүкіл әлем елдерінің тарихы, дәстүрлері мен мәдениеттері көрсетілді. Нәтижесінде елдің халықаралық экономикалық саяси, мәдени және ғылыми байланыстары кеңейе түсті. Әлемдік сауда көрмелері бұл тарихқа адамзаттың жетістіктерін көрсету алаңы болып табылады. Қазақстанда бұл Экспоға қатысты қазақстандық қоғамды екі талай пікірлер қалыптасқан болатын, бірақ бұның барлығына уақыт төреші. Қазіргі таңның тарамағынан бұл салыстыру міндетті түрде салыстырмалы түрде айту керек. Өйткені қалай айтпасақ та Экспоның Қазақстан экономикасына, Қазақстанның мәдениетіне әсері мол болды. Өйткені біріншіден бұл Қазақстанды өзінің сол кезде халықаралық аренада өзінің атын қалыптастырған болатын, Қазақстан мемлекеті тәуелсіз екен. Бірақ бұны Қазақстанға жаңа көзқараспен қалыптастыру, яғни инвесторларға Қазақстанды ашу тарапынан, және де сол Эксподан кейін сіздер білесіздер Қазақстан Республикасы жасыл экономикаға көшу саясатын бастады.
және де сол экспо-дан кейін туризм саласын дамытуға белең алды. Және де қазіргі таңда Нұр-Сұлтан қаласының инфраструктурасын, инфрақұрылымының дамуын әкеп соқты. Бұл факторларды біз ешқайдан жойып әкете алмаймыз. Екінші тараптан, сіздер білесіздер, бұл Қазақстанды қоғамда болған сыни көзқараспен қарағандарда болды. Ну, бірақ сының бары көбінесе бұл экспоны ұйымдастыруға кеткен қаражаттың мәселесіне тіреліп соққан еді. Бірақ егер де зерделеп қарайтын болсақ, осы қаражаттың 80%-ға жуығы тікелей жаңағы экспо алаңын құрастыруға және инфрақұрылымды дамытуға бағытталған болатын. Қалған 20% ғана ол тікелей жаңағы қонақтарды қарсы алу, ұйымдастыру, жайғастыру мәселелеріне жұмсалған болатын. Және де негізі қорыта келе бұл тиімді өтті деген жеке пікірім. Өйткені Қазақстанның тәуелсіз тарихындағы бұл жаңа белес, және де халықаралық қауымдастық бұл экспоны өту шешімінің әр мемлекетке жай бере салмайды құқықты. Қазақстанға, Қазақстанды таңдауы бұл Қазақстанға деген сенім ретінде қабылдау керек. 2017 жылы Алаш партиясына 100 жыл толды. 1917 жылы шілденің 21-26 аралығында Орынбор қаласында жалпы қазақ съезі шақырылып, сол кезең үшін ең өзекті деген мәселелер съез делегаттарының талқысына ұсынылды. Төрағасы Халел Досмұхамедов, төраға серіктері Ахмет Байтұрсынұлы, Әлмұхамед Көтібаров, хатшылары Міржақып Дулатов, Ақылбек Сейітовтер болған бұл съезде Алаш ұлттық демократиялық партиясының іргетасы қаланып, мемлекеттік тәуелсіздігін айқындайтын ең өзекті мәселелер сөз болды. Алаш Орда үкіметі 1917 жылы құрылып, бұл қазақ халқының тарихындағы ең үлкен бір жаңағы бағындырған белестерінің бірі деп білсек болады. Сол кездердегі қазақ халқының жаңағы жай жапсарын, сонымен қатар олардың жаңағы хал ахуалын түсіндіруге арналған жаңағы көмектесуге қазақ халқына қараңғы көз ашылмаған қазақ халқының көзін ашуға бағытталған ең бір жаңағы үкіметтердің бірі болып табылды Алаш Орда үкіметі. Ол қазақ тарихындағы алғашқы партия Алаш Орда партиясы. Ол барлық жағынан осы қазақ халқының жаңағы басқа ұлттардан бөлініп қалмай кеңес одағы кезінде басқа мемлекеттермен терезесін тең ұстауға мүмкіндік беретін бір ордалардың бірі болып табылды. Енді Алаш Орданы қазіргі таңда жаңағы тарих беттерінен оқығанның өзінде де қазіргі таңда көптеген жаңағы жұмыстар жүргізілген болады 2017 жылы. Алаш Орданың жаңағы құрылуына 100 жыл болды. Ол жаңағы көптеген республикалық, сонымен қатар жаңағы халықаралық жаңағы белгілі бір тараптан жарыстар болды, соған қатысқан әрбір жаңағы бұл жарыстардың өткізілу барысы Алаш Орда үкіметінің болғандығын, бар екендігін, сонымен қатар қазіргі таңға қандай жағдайға жеткізгендігін көрсету болып табылды. 2017 жылы тарихи сананы қалыптастыруға, қазақ халқының мемлекеттілігі мен ұлттық бірегейлігін нығайтуға ерекше мән берілді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласын жариялап, ел мәдениетін ұлттық кодты сақтау, жаңғырту шараларын қарастырды. Рухани жаңғыру бағдарламасын енгізу мақсатында 13 арнайы жоба іске асырылды. Облыстық мемлекеттік архив қызметкерлері де бұл бағдарлама аясында тың жобаларды қолға алып келеді. Соның бірі өздеріңіз көріп тұрған мына көрме залы Ақмола облысы архив құжаттарында. Бұл көрмеде негізінде 8 бөлімнен тұрады, яғни Ақмола облысы төңкеріске дейін 1918-1940 жылдарда біздің облысымыздың тарихы, Ұлы Отан соғысы жылдарындағы облыс тарихы, тың және тыңайған жерлерді игеру жылдары, 50-60 жылдардағы облысымыздың тарихы, Ақмола және Көкшетау облысының басшылары, тәуелсіздік жылдарындағы біздің облысымыздың тарихы және де рухани жаңғыру бағдарламасы аясында біздің облысымызда қандай жобалар жүзеге асырылды, сол жайында баяндалады. Және де бұл көрмеге барлығы 300 экспонат, 300 құжат қойылған, барлығы біздің облыстық архив құжаттары негізінде. Және де тағы бір үлкен жоба, ол бізде өлке тарихы, ел тарихы атты жобасы жылжымалы фотокөрме болып өтті. Екі кезеңнен тұрды бұл көрме. Тәуелсіздікке дейінгі, тәуелсіздік алғаннан кейінгі біздің облысымыздың аудандарының тарихы жайлы баяндалады. Әр ралапта 20 фотодан тұрды. Және де біздегі үшінші жобамыз ол тарих беттерінде жобасы. Ол жоба аясында, яғни архив құжаттары негізінде біздің архив қызметкерлерімен көп деген жинақтар жарыққа шықты. Және де рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бізде
Шоқан Уәлиханов атындағы мемлекет Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінде рухани жаңғыру кафедрасы ашылған болатын. Және де 2018 жылы сол Шоқан Уәлиханов атындағы университетте жалпы медицина кафедрасы ашылып, яғни алғаш біздің қаламызда медициналық қызметкерлерді дайындай бастады. 2018 жылы Алашұртының асқақ айбары елордаға 20 жыл толды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты Қазақстан халқына арналған жаңа жолдауында 2018 жыл елордамыз Астананың 20 жылдығын атап өтетін мерейтойлы жыл. Бас қаламыздың қалыптасуы және Еуразияның маңызды даму орталықтарының қатарына қосылуы баршамыздың ортақ мақтанышымыз деп атап көрсеткен еді. Жас Астана бір Қазақстанның жаңа қалай дамығандығын көрсетті. Сол жаңа 1998 жыл мен қазіргі жылды салыстырғанның өзінде Қазақстан бір жас өспірім сетінде көрінсе, бір осы жылдың ішінде көптеген еңбектерді атқарғандығының дәлелі болды. Астана қазіргі таңда көркейіп жатыр, әлі де көркейеді деген ойдамыз. Соның нәтижесінде бұл үлкен бір жаңағы саяси оқиғалардың бірі болып табылған болатын. 2018 жылы ұлттық құрама командалары Оңтүстік Кореядағы Олимпиада ойындарына қатысты. Олимпиада ойындарына 90-нан астам елдің спортшылары мен ресми тұлғалары қатысты. 15 спорт түрінен 102 медаль жиынтығы сарапқа салынды. Қазақстанның спорттық делегациясы 9 спорт түрінен сынға түсті. Қысқа олимпиада болғандықтан шаңғы, хоккей ойындары бойынша көптеген қазақстандықты осы бірнеше спорт түрінен аттандырған болатынбыз. Сол бір жаңағы 98 мемлекет қатысты Оңтүстік Кореядағы олимпиадаға. Соның нәтижесінде Қазақстан 29-шы орында алды. Өткен олимпиадаларға қарағанда Қазақстан алдыңғы орындарда болды және артқы жаңағы соңғы орындарда қалған жоқ. Соның нәтижесінде бір қола медальді жаңағы Юлия деген жаңағы қазақстандық спортшы қола медальді жеңіп алған болатын. Осымен жаңағы қысқа олимпиадалардың жаңағы қорытындысы ретінде осы медальмен жаңа Қазақстанға оралған болатын. Бұл Қазақстанға еткен әсері жаңағы Оңтүстік Кореядағы болу. Ол көптеген жаңағы экономикалық саласынан болсын да жаңағы олимпиада салаларына деген көңіл бөлу керектігін көрсеткендей болған секілді. Сонымен қатар ол олимпиадалардың болуы жаңағы Оңтүстік Кореядағы өткен ол қысқы ойындардың қазіргі соңғы болып жатқан қысқы олимпиадаларға өз әсерін берген болатын. Жаңағы бір медальмен шектеліп қалған болса, оны ала алмай кеткен мемлекеттер қаншама болды. 2018 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен домбыра күні бекітілді. Ол шілде айының бірінші жексенбісінде тойланып келеді дейді облыстық мемлекеттік архив қызметкері Әсем Әлдебекова. Және де 2018 жылы бізде Ақмола ауылында Макинс құс фабрикасы телекөпір арқылы ашылды. Онда елбасымыздың өзі қатысты, және де облыс әкімі Мәлік Мырзалиннің қатысуымен ашылу салтанаты өтті. Және де сол Макинс құс фабрикасы ашылған күні, сол күні тауық етінен ұзындығы 222 метр кәуап пісіріліп, ол Гиннестің рекордтар кітабына енгізілді. Солайша біздегі Макинс құс фабрикасының ашылуы халықтың жадында осындай тарихи оқиғамен есте қаларлықтай болып өтті. Және де осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Бурабайда Ашық аспан астындағы Ботай Бурабай атты музейі ашылды. Ашық аспан астындағы музей және де біздің Көкшетау қаласындағы Сарыарқа шағын ауданында IT Қазақ мектеп лицейі де ашылды. Онда ашылу салтанатына облыс әкімі Мәлік Мырзалиннің өзі қатысқан. 2018 жылы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Ашық аспан астында Ботай Бурабай атты музей ашылса, Көкшетау қаласындағы Сарыарқа шағын ауданында IT Қазақ мектеп лицейі өңірдің дарынды оқушыларын қабылдай бастаған.